Салық төлеушілердің назарына. Енді бұдан былай салық заңнамасында көрсетілген ережелерді елемеген кәсіпкерлерге айыппұл салынатын болды. 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енген өзгерістерді бизнесмендерге түсіндіру мақсатында Петропавл қалалық мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары арнайы семинар ұйымдастырды. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Жыл басталысымен еліміздегі салық заңнамаларына қатысты әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне бірқатар өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Енді нақ осы жаңашылықтарды халыққа кеңінен түсіндіру үшін мемлекеттік кірістер басқармасы түрлі семинарлар ұйымдастыруды қолға алды. Өткен 2014 жылы жаңа заңнамаларды түсіндіру мақсатында Петропавл қаласында 310-нан астам түрлі іс-шара өтті. Нәтижесінде 17 000-нан астам салық төлеуші жан-жақты кеңес алды. Қазір аптасына 2 мәрте терминал арқылы салық төлейтін азаматтармен оқыту семинарлары ұйымдастырылды. Сондай-ақ бүгінгі күні кедендік одаққа қатысты өтініш формалары өзгерді. Міне, бүгінгі жиында осы және де басқа да тақырыптар қамтылады. Кездесуге облыс орталығындағы жеке кәсіпкерлердің 50-ден астамы қатысты. Енді жаңа ережелерге сәйкес салық заңнамаларын бұзғандарға айыппұл салынбақша. Мұнымен қоса алдағы уақытта бизнес саласының өкілдері мемлекеттік кіріс басқармасына тапсыратын қағаз бастылықтан да арылатын болады. Теперь для прекращения деятельности. Бұрын азаматтардың жеке кәсіпкерлігі жабылатын кезде газет басылымдарына оны жариялау қажет еді. Енді бұл міндетті емес. Яғни салық кодексінің 42-43 баптарына қатысты өзгертулер енгізілді. Мұнымен осыған дейін кәсіпкер адвокат болу үшін бізге келіп өтініш жасаулары тиіс еді. Ал қазір барлығы электронды түрде жүргізіледі, яғни интернет арқылы. Дөңгелек үстел барысында кәсіпкерлер мамандарға толғандырған сауалдарын қойып, оған тұшымды жауаптар алды. Жиынды қорытындылаған мемлекеттік кірістер басқармасының қызметкерлері алдағы уақытта заңнамаға басқа да өзгертулер енгізілетін болса, салық төлеушілер қосымша құлағдар етілетіндігін айтты. Ал жалпы мұндай кездесулер болашақта барлық аудандарда ұйымдастырылады. Самат Қайырденұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.